Ё-майо, нуп, ұсталған жеріміз осы. Ауылдан шыққан жоқпыз әлі, қашып үлгермей қалдық, нуп. Сендер екеуің қылмыстық кодекспен бізбен бірге бөлімшеге баруларың тиіссіңдер. Тағы қандай қызметтік кодекс? Сендер банктегі ең қымбат кристалды ұрлап кеттіңдер. Бізде бәрі жазылған, түрлерінде анық көрініп тұр. Дәл қазір сендер мына сундукқа заттарыңды салмасаңдар, сендерге қинауға тура келеді. Жылдам салыңдар. Ойбай, офицер мырза, біз бірден берілеміз. Айбай, мен қақтамын, ема, мен түрмедемін, ема. Так, айта бер енді, неге ұрладыңдар банкта? Так, біз банк ұрлаған жоқпыз, қандай банк? Банкты ұрладыңдар, камераға бәрі жазылып қалған. Қандай банк? О жерден ештеңе алған жоқпыз, бірақ ұрлардық, ана жерде сақшылар кеп қалды, бірақ. Өтірік айтпа, шыныңды айтуың керексің, әйтпесе басқаша жаза қолданамыз. Ё-майо, жарайды. Оны екінші адам мойындаса бола ма? Жарайды, келесін шақыр онда. Ема, нуп қайда еді? Есікті ашыңдар, нуп, есікті ашып жібер. Ё-майо, нуп сен шақырып жатыр енді. Типа жаман ұрды ғой, ема. Осы жерде отыра тұра ғой. Не болды енді? Айтсаңдаршы, не болды? Неге банкты тонайсыңдар? Қандай банк? Өтірікті питетпе. Сен банк тонадың, және ең қымбат затты алып кеткенсіңдер екеуің. Біз оны игілігімізге жаратайын деген жоқпыз, негізінде шыны керек. Біз оны ұрлайын деп жатқан кезде. Аха, тоқта. Демек сендер ұрладыңдар, дұрыс па? Енді сіздерде дәлел жоқ қой, бізді қалай не істейін деп жатсыздар? Мойындатқызайын деп жатсыздар. Бізде барлық дәлел бар. Видеокамера, және де егер шындарыңды айтпасаңдар, басқа жаза қолданамыз. Ал жарайды, біз ұрладық. Енді қандай жаза енді? Біз енді не істесе болады енді жаза қолданбас үшін? Сразу айтып жіберіңіздер. Біз тек қана сен шыныңды айтуың керек. Және де саған жаза оңай болады. Яғни түрмеге түскен кезде 5 ай немесе 5 жылға кетесің боласыңдар. Егер өтірік айтсам не болады? Өтірік айтатын болсаң, күнде осылай қинап, сені не қылып тұрамыз, яғни одан да көп жылға түрмеге кетіп қаласың. Мен көп жылға түрмеге кеткенге жарайды, шынымды айта салам. Біз банкты тонағымыз келген себебі біз бай болғымыз келді. Бәрінен де бай болғымыз келді. Себебі осы мерда кішкене 5-6 ғана алмаз екен білем. Ең біріншісі осы ауылда екенін білгенбіз. Осы себепті бро екеміз осы ауылға келген болатынбыз. Сол себепті осы жақта бір-екі рет күн выживать етіп, сол кристалды алып кету мақсатымыз болған еді. Енді басқа шара жоқ енді. Сол енді осы қыдырып келдік. Сол кристалды енді алып кеттік. Аха, ал енді сендер қазірше боссыңдар. Бірінші есікті ашып, оларды алып кете бер түрмесіне. Ема, нуб екеуі офицермен не сөйлесті, ема. Нуб шынын айтып қойған шығар, ема, басқаша жаза қолданам деді. О, әбден шынын айтып қою мүмкін. Төртінші, олар қауіпсіз аймақта. Олар ешқашан да бұл жерден қашып кете алмайды. Анау төртіншіге де хабарлап қойды. Ема, нуб айтпақшы, қасымдамын, нуб. Айта бер. Ема, нуб. Айтып қойдың ба не? Мен айтып қойдым негізінде. Енді былай қалай айтса болады, олар бізге одан ауыр жаза береміз деді мысалы. Маған да айтты, анау неге ма 10 жылға кетіп қаласың деген сияқты. Тіпті одан да көп жылға кетіп қалуымыз мүмкін деді. Сондықтан шындықты айта салдым. Оның да дұрыс болды, бірақ бірдеңе алып қалдың ба өзіңе? Әрине алып қалдым. Мен өзіммен Ай, жарайсың. Кирка алдым. Молодец, бол тық қалдың, аха. Әй, сен екеуің не істеп жатсыңдар? Біз абсолютно ештеңе. Әй, жарайды. Так, нуп, сез қойған жоқ па ол? Сез қойған жоқ па? Сезген жоқ. Мен ана полицияның артына бардым да киркасын алдым. Ол ештеңе, бүгінге шейін ештеңе сезбесе, бүгінге шейін қашып үлгеруіміз мүмкін.
жарайт нуп Тез-тез. онда қазір тынығайық, түнімен банк ойнаймыз деп шаршап қалған сияқтымыз. Ема оның үстіне мойным да ауырып тұр. Неге сонша ұрды? Соны айтам, қатты ұрды ғой. Демалайық онда, давай. Кеттік. Демалайық. Ай, ема. Ой, бір тынығып қалдым ғой. Айтпақшы, нуп, оян, нуп. Оян. Ояндым. Айта бер. Есіңде ме, жаңағыдай қашуымыз керек бүгін кешке. Болды, міне қазір. Мен қашудың бір планын ойландым, сен енді ұйықтайын деп жатқан кезде. Мен дәл қазір мынақты сезген қоймас үшін өзімнің подземный туннелімді қасып қояйын дедім. Мен жаққа да бүйтіп қазып жібересің де қазір. Одан алдын бір қазір кеш батайын деп жатыр, сәл күн батқан кезде біз қаша беруге болады. Әй, сендер не сөйлесіп жатсыңдар екен, не сөйлесе бересіңдер? Біз ештеңе сөйлеспей жатқан жоқпыз, өзіміз жай бірдеңе сұрап жатыр едік. Шынымен абсолютно ештеңе. Жарайды. Енді біз ұйықтауымызға болатын шығар даже. Ұйықтауға мұрсат бермейсіздер ме? Жарайды, ұйықтай беріңдер, жарайды. Болды. Енді еман офицерді қоймайды сұрай берді. Не істеп жатсыңдар? Қарау. Осы. Онда мен сен жаққа қасып келетім. Екінші, тамаққа шығамыз. Жарайды, мен кетіп жатырмын. Так, нуп, сәт түскен сияқты. Ой, жарайсың. Бро, мен сен жаққа қасып келдім. Қазым. Давай. Кеттің, қашатын сәт. Қашатын сәт туды, ема, қасайшы. Қай жақ қарап еді? Болды. Қай жақ қарап қазір керек тағы да? Білмеймін, астыға қарай қазамыз ба? Жоқ. Пәске қарай бір қазай. Со жақ қарап қаза. Астыға қарай және де. Кет, қашамыз. Тез қашайық, Шығатын жер. Тағы бір рет қасайшы. Міне қазбатын. Қаштық онда. Тоқта. Ешкім біліп қоймас үшін қайтадан жауып қойық. Жауып қой. Аналар тамақ ішіп жатыр. Олар көріп қоймау керек меніңше. Давайте сразу полицияның арт жағымен жол жақындап былай қаша салайық. Кеттік па? Кет. Кеттік. Ема. Келіп жатсың ба, нуп? Келатырмын. Мыналарды қойып кетейін. Болды, қаш. Кеттік, нуп. Ема, үстіміздегі киімді де ауыстыра салмалыппыз ғой. Бірақ ауыстыратын киімімізді де алып қойды ғой, жарайды. Достар, енді осындай керемет видео аяқталды. Және де достар, біз әр видео сайын амандасуды ұмытып кетіп жатырмыз. Енді оған ренжімейсіңдер деген ойдамын. Және де достар, сіздермен болған Мейірбек және де Диас. Және де осындай видеолар көп шыққан қаласаңыз, және де біздің арнаға тіркеліп, колокольчикті басуды ұмытпаймыз. Және де әрқашан әрине видеоның бәріне лайк басып жүреміз. Арнаға подписаться деген қызыл кнопка тұрады төменде. Соны басып тіркелеміз, достар. Және де кереметтей комментарияларыңызды қалдыруға ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге біз дәл осындай видеоларды көп шығарып тұрамыз. Ал қош сау болыңыздар, достар.